білім саласында 13 жылдай қызмет етіп келеміз. Түрлі позицияларда қызмет атқардық. Өзімнің білім жолындағы жұмысымды мен тәрбиешілік қызметтен бастадым. Дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына тәрбиеші болдым. Кейін мұғалімдік жұмысын атқардық. Республикалық физика-математика мектебі бар, Жаутов атында болған. Сол жерде жұмыс жасадық, биология пәні мұғалімі болып. Кейін Назарбаев зияткерлік мектептерінде жұмыс жасадық. Бертін келе Астанаға ауыстық. Сол Астанада біз 54-ші мектеп лицейі бар. Сол жақта директор болып қызмет атқардым мен 3 жылдай. Ең жас директор болдым, я. Одан кейін енді қазір уже ең жас директор емес біз. Қазір бізден жастар бар. Кейін Нұрсұлтан қаласының білім басқармасы басшысының қызметін атқардым. Бір жылға таяу 54-ші мектепте қамқоршылар кеңесінің төрағасы болып келем. Жалпы осындай форматта жұмыс жасаймыз. Біз жүйелі түрде өзіміздің бір алгоритмімізді шығардық негізі. Алгоритм осы мектепті трансформациялау алгоритмі деген дегендей. Осыған тоқталып кететін болсақ, ең бірінші бастамада мектептерді, біздер қазіргі таңда еліміздегі мектептерді өзгерту үшін ол 4 қадам бар. Біріншісі менеджментті жақсарту, немесе өзгерту, немесе форматын өзгерту. Екінші қадам ол сол жақтағы жұмыс жасап жатқан, білім алып жатқан оқушыларға жағдай жасау. Мен қазір дәлірек бұл қадамдардың бәріне ашылып тоқтап өтем. Бұл екінші қадам. Үшінші қадам сол мектеппен байланысы бар, сол мектеп қоғаммен байланысы бар мүшелермен басшылықтың байланысты орната алуы. Оның ішіне мұғалім кіреді, оқушы кіреді, ата-ана кіреді, жергілікті тұрғындар, сол мектептің айналасындағы тұрғындар кіреді. Жергілікті басқару органдары кіреді. Осылармен барлығымен байланысты орнату. Одан кейін барып, төртінші қадам бұл білім процесін жақсарту болып келеді. Біз мына алдағы қадамдардың барлығын өтіп кетеміз де, тікелей білім беру процесіне кіріп кетеміз. Жаңартылған білім беру бағдарламасы деп атаймыз. Мұғалімдердің біліктілігі деп атаймыз. Осының барлығына біз кіріп кетеміз, түбегейлі кіреміз. Дәлірек тоқталатын болсақ, менеджмент. Бізде менеджментті зерттей келе, мысалы, қандай проблемалар анықтадық? Бір мысал, 54-ші мектептегі мысалды айтатын болсақ. Бұл бірінші мәселе, мектеп әкімшілігінің өзінің мұғалімдеріне деген, ата-аналарына деген, оқушыларына деген жабық болуы. Ашық емес, коммуникация жоқ, сенім жоқ болады бұл жерде. Сондықтан, ең бірінші қадам бұл әрине мектеп басшысынан бастап, директордан бастап, бұл оқушыларға деген ашықтық форматта жұмыс жасай білу. Олардың немен қызығады, мысалы, мектеп мұғалімі немен қызығады, оған не қажет, мысалы, жұмыс жасау кезінде оған не қажет болады, қандай көмек, ата-ананың қызығушылығы неде, ата-ана үшін не маңызды мектепте, соны білу керек. Егер бұл нәрселер болмайынша реттелмесе, мектепте өте бір кішкентай да бір өзгерісті енгізу қиын болады. Сондықтан бұл менеджмент өте маңызды. Бір ғана мысал келтірейін. Бізде көп жағдайда ата-аналар мектепті критика жасайды. Іште не болып жатқанын білмейді себебі. Мектеп жабық. Ата-ананы кіргізбейді, сыныптарға кіргізбейді, мектептің іс-шараларына аса қатты шақырмайды. Осыдан бастап ата-анада түсініспеушіліктер пайда болады. Және бұл жерге бағандай министрлік тарапынан, басқа жақтың тарапынан реформаларды естіген сайын ата-ана оны көрмейді, мектептің ішінде не болып жатқанын. Әрине бұл жерде критика пайда болады. Сондықтан мектеп басшылары өздері формат, ойлау форматтарын сәл өзгерту керек. Подход дейді ол. Не үшін бұл маңызды? Себебі қазіргі таңда ата-аналардың да жас ерекшеліктерін қарайтын болсақ, қазіргі ата-аналардың көбісі бертін келе, я совет уақытында туылған, я біздің тәуелсіздігімізді алған уақыттан кейінгі туылған кісілер қазір ата-ана балаларын мектепке беруде. Ол кісілерге өте маңызды мектептің де ашық болуы, барлық нәрсенің жүйенің ашық түрде оларға жеткізілуі ол маңыз. Негізі ол қазір мынау нәрсе болса, мысалы оқушы бір бұзықшылық нәрсе жасаса, мен сені директорге апарам деген сөз, ол уже әлсіздіктің белгісі. Мен сені директорге апарам, немесе мен сені қазір сыныптан шығарам, мен сені тұрғызып қоям, бұрышқа тұрғызам деген секілді нәрселер. Бұл, егер педагогика тұрғысынан қарайтын болсақ, әлсіздіктің белгісі.
мектептің функциясы өзіне келетін күнделікті келіп жатқан баланы риза қылу, баланы бақытты қылу болу керек та. Сол баған ашықтық тұрғысынан айтатын болсақ, директорге ашық болу не береді? Көп деген проблемаларды білуге көмектеседі. Халықаралық зерттеулер де бар. Негізгі жаңа директордың жасауы керек міндеттері бар. Сол міндеттердің біріншісіне бағандай ашықтық жатады. Ашықтық, мында ситуационная осведомленность дейді. Барлық жақта не болып жатыр, соны білу керек мектептің басшысы деген. Егер ол білмесе, бітті, ол жерде бағандай шешім қабылдауға ол әсер етеді, объективті тұрғыдан шешім қабылданбайды деген сөз. Ендігі мәселе бұл келесі қадам. Егер осылай, егер мектеп басшысы өзін четко бағандай миссиясы бар, алға мақсаты бар, мектеппен байланысты жоспары айқын, стратегиялық бағандай жоспары нақты, бағандай принциптары, ашықтық принципі болсын, бағандай барлығымен коммуникация принциптары болсын, құндылықтары түзу болатын болса, оның барлығын реттелсе, екінші қадамға көшу керек. Екінші қадам ол не? Ол сол мектепте жұмыс жасап жатқан, білім алып жатқан, білім алушылардың ата-аналары бар, соларға жағдай жасау мектебінде. Оны қалай жасайды? Бағанағыдай қызығушылықтарын біледі, қажеттіліктерін біледі, соған байланысты мектеп бюджетін бөледі, соның аясында жағдай жасайды. Мысалы келтірейін, жағдай жасау деген кезде мен бірінші ретте кабинеттерді айтып жатқан жоқпын. Мысалы біз өзімізде не істедік? 54-ші мектепте біз ең бірінші ретте мектептердегі бүкіл бағандай санузел дейміз ғой, дәретханаларды реттедік. Неге? Себебі біз айтамыз, тәрбие мектептен басталады дейміз. Тәрбие маңызды дейміз. Бірақ тәрбие қай жерден келеді? Тәрбие бірінші тазалықтан келеді. Егер бала дұрыс тазалықты білмесе, тазалықтың принциптарын түсінбесе, бітті, ол жерде біз үстіне қаншалықты керемет патриоттық жаңағыдай ұрандарымызды айтсақ та, ол нәрсені түсінбейді. Бала айтады, сен бізге патриоттық нәрсені айтып жатырсың, бірақ кешіресіздер, мен мектептегі бағандай дәретханаға бара алмаймын дейді мысалы. Осындай проблемаларды анықтап, біз кәдімгідей бөлдік. Екінші мәселе бұл мұғалімдерге жағдай. Мысалы көп мектептерде ұстаздар бөлмесі дейді, ұстаздар кабинеті дейді. Ондай кабинеттерді бөлгілер де келмейді. Неге? Қорқады, бағанағыдай. Мектеп басшылығы қорқады, ұстаздар бір жерге жиналса, басшылықты критиковать етеді, көптеген бағанағыдай жағымсыз сөздер айта бастайды деген секілді біріктірмеуге тырысады, бөлуге тырысады. А егер ұстаз бір мектептің ішінде ұстаздар бөлінетін болса, бұл жерде андай бір қалыпты білім беру жүйесі де жүрмейді деген сөз да. Сондықтан керісінше ұстаздарды мектептің ішінде біріктіру керек. Ұстаздарды мектепте біріктіретіндей жағдайлар жасау керек. Ол не? Ол ұстаздар кабинеттері. Біздің ойымыздағыдай бір ғана андай үлкен ортаға қойылған круглый стол ғана болмауы керек. Бұл деген сөз ұстазға деген маңыздылықты, ұстазға деген жағдайдың қаншалықты бөлініп жатқанын оны өздері де көреді. Ол нәрсені көрген ұстаз ойлана бастайды. Маған осындай жағдай жасап жатыр. Менен не талап етіледі? Маған мысалы осындай кабинеттер ашылып жатыр. Біздің бағандай санузелдеріміз реттеліп жатыр. Дәретханаларымыз реттеліп жатыр. Жағдай жасалып жатыр. Адамша біздің жұмысымызға келіп, адамша жұмысымызда болуға жағдай жасалып жатыр. А мен не істеуім керек деген сұрақ туа бастайды. Осы жерде бағанағыдай өзіне деген сенімі де шығады, пайда болады ұстаздарда. Оқушыларда да тура солай. Ендігі мәселе, егер осындай жағдайлар жасалғаннан кейін, мен әлі білім беру процесін айтып жатқан жоқпын, байқасаңыз. Әлі бұның барлығындай бытовой проблема дейді ғой, күнделікті проблемалар. Осы нәрселерді реттегеннен кейін үшінші мәселе бұл қарым-қатынас. Ұстаздармен, мектептің ішіндегі оқушылармен взаимоотношения дейді орысша айтқан кезде, осы нәрсені реттеу керек. Бұл да өте маңызды, себебі мектеп басшылығы өзінің егер осы формат жаңа өзгерісті енгізе алу үшін жақсы синхронизация болу керек. Мектеп басшысының ойындағы нәрсемен мұғалімнің ойы бір жерден шығу керек. Мектеп басшылығының ойы мен оқушылардың ойы бір жерден шығу керек. Мектеп басшылығының ойы мен ата-аналардың ойы бір жерден шығу керек. Барлығы түсіну керек. Бір өзгеріс енгізіліп жатса, барлығы түсіну керек. Ол өзгерістің не үшін қандай мақсатта жасалып жатқаны барлығы түсінетін дәрежеде болу керек. Ал бұл нәрсе, егер сіз мысалы танымайтын адамға келіп бір өзгеріс туралы айтсаңыз, ол танымайтын адам оны қабылдамайды. Неге? Әр адамның өзінің принциптары бар. Сол секілді мектепте де әрбір категорияның өзінің принциптары бар. Сондықтан олардың әрқайсының тілін таба білу керек. Оқиғалар көп қой бізде қазіргі таңда. Ұстаздарға қатты сөз айтып жібереді, оқушылар бұғауыз сөз айтып жібереді.
kol көтеріп жатқанда инциденттер болып жатады. Бұның себебі неде деген сұрақ болатын болса, бұның себебі осы. Бұл мектептегі дұрыс культураның, мәдениеттің орнамауы, байланыстың мұғалім оқушы, оқушы ұстаз, ұстаз әкімшілік, мектеп ата-ана байланыстарының дұрыс орнамауының салдары. Одан кейін барып келетін мәселе бұл төртінші қадам. Төртінші қадам бізде білім процесі болады. Егер осы алдағы бірінші, екінші, үшінші мәселелерді дұрыс реттелінсе, білім беру процесінде ешқандай кедергіліктер болмайды. Болса да аз болады. Бұл мандай мәселе емес. Білім процесіне сонда тек қана осы алғашқы үшеуін жасағаннан кейін ғана көңіл бөлу керек па деген нәрсе емес. Параллельно жасауға болады, бірақ приоритетте осы алдағы үш қадам жүру керек. Осы алдағы үш қадам реттелгеннен кейін барып, приоритет бағанағыдай оқу процесі болу керек. Енді егер оқу процесіне кіретін болсақ, бұл жерде көп деген факторлар бар. Оқу процесінде көп мәселе біріншіден программадан басталады. Өкінішке қарай біздегі мемлекеттік бағандай стандарттарға қарайтын болсақ, ол стандарттар қатты балаға жүктемелерді көп береді. Ол жүктемелерді азайту керек. Я, қазіргі таңда ол программалар қайта қаралған, жеңілдетілген, соның өзінде де ол программаларды жеңілдету керек, әлі де жеңілдету керек. Неге? Өйткені бізде егер қарайтын болсақ, пәндеріміздің саны өте көп. Балалар жоғары сыныпқа келген кезде сол өзіне мысалы болашақта қандай мамандық иесі болатын болса, сол пәнмен тереңдеудің орнына бізде бірнеше саладағы пәндердің мысалы өтіп жатады. Ондай да факторлар бар. Одан бөлек мұғалімдердің бағандай біліктілік мәселесі бар. Себебі мұғалімдеріміз көбіне оқушыларға деген өзінің мысалы пәндік біліктіліктерін дұрыс жеткізе алмай жатады. Өздерінің бағандай біліктіліктерінде кейбір проблемалары көз ортаға шыға бастайды мысалға. Ол мұғалімдердің дайындығына әкеліп тигізеді, сөз тигізеді. Сондай көптеген факторлар бар. Егер халықаралық зерттеулермен бітіп салыстыратын болсақ, негізінен көптеген мемлекеттерде, бағана Финляндия дейміз, Сингапур дейміз, оқу форматы жеңіл. Мысалы, бір неде 8, 10, 11 түрлі ғана пән оқиды. Ал бізге қарайтын болсақ, бізде одан асып кетеді пәндердің түрлері. Жоғарғы сыныпқа барған кезде балалар, мысалы, бітіретін сыныптар 10-11, 10-11 сыныпқа жеткен кезде көп жағдайда бағандай оларда профориентациялық жұмыс өте ретке қойылған. Олар 10-11 келген кезде нақты білетін болады. Қандай мамандық иесі болады, қандай университетке баратынын бәрін біліп отырады. Соған байланысты дайындық жасайды. Бізде өкінішке қарай ондай профориентациялық жүйе мүлдем мектептерде жоқ. Ол нәрсе болмағандықтан бала білмейді, қаяққа тапсырады, қандай мамандық иесі болатынын. Осынан тағы да туындайды проблема. Оның үстіне біздің бағандай программаларымыз ауыр, бірнеше пәнді оқиды. Одан кейін бала ол мектепте оқып шыққаннан кейін түстен кейін барады да, не істейді, курстарға барады. Не үшін? Өйткені қызық мынандай тенденция бар да. Егер біздің балаларымыз мектепте білім алатын болса, неге онда жаңағыдай дайындық центрлеріне барып тағы да дайындалады деген сұрақ туады. Өйткені ол жақта бала барады да, өзіне қажеттісін барып дайындалады. Мысалы ОБТ тапсыру үшін қажетті пәндерді тереңірек оқиды, немесе өзіне қызықты бір саламен тағы да тереңдеп барып курстарды алады. Жалғыз ғана ұстазды кінәлау ол дұрыс емес. Бұл жерде ең бірінші ретте мектеп әкімшілігінің кінәсі болады. Өйткені мектеп әкімшілігінің бірінші реттегі бұл басты мақсаты, міндеті осы нәрселерді реттеу. Ұстаз оған қатты мән бермеу мүмкін. Ол ұстаздың жұмысы емес. Ұстаздың жұмысы ол сабағын беру, балаға барынша көңілін бөлу, олардың білімін арттыру, тәрбиесіне жаңағыдай өзінің үлесін қосу бала тәрбиесінде. Ал қалған сыртқы факторлармен, олардың ата-анасы бар, жергілікті бағандай атқарушы органдар, олардың барлығымен байланысты ретте ол мектеп әкімшілігінің жұмысы болып келеді.